Иә, қымыз қазақ халқы үшін сонау ықылымнан дастарханның көркін ашқан, шөлін басқан. Ал жерінің асты қара алтынға толы. Мұнайлы Атырап Атырау бүгінгі мерекені қалай атап өтті? Құлсары қаласынан біздің меншікті тілшіміз Батырбек Қуандықұлы байланысқа қосылды. Эфирдесіз, Батырбек. Рахмет, Астана. Бүгін еліміздің ең мұнайлы өңірі Атырау аймағындағы Құлсары қаласында да Қазақстан халқының бірлігі мерекесі тойланды. Ел экономикасында үлесі ерекше қара алтын өндірісінде жүздеген ұлттың өкілі мыңдаған шетелдіктер еңбек етеді. Олар бүгінгі Қазақстан халқы мерекесіне келіп, еліміздегі жүздеген ұлттың татулығына тәнті болды. Мен Құлсары қаласында туыстым. Осында қазақ жігітімен тұрмыс құрдым. Отбасын құрғанымызға 40 жыл болды. Қазір немере сүйіп отырмыз. Осының барлығы елдегі бірліктің арқасы деп білемін. Әкімшіліктің алдындағы орталық алаңға жиналған жұртшылық мерекелік көңіл күйде. Театрландырылған сахналық қойылымдар мен концерттік бағдарламалар көрермен жүрегінен жол тауып, мерекенің ажарын аша түсті. Мерекелік шара кешкісін өз жалғасын таппақ. Арнайы отшашулар атылып, тұрғындарға концерттік бағдарламалар ұсынылмақ.